Бәріңіз сәлеметсіздер, сендер мен Мелестер, қалайсыңдар? Бүгін біз Блэк Раша ойнайтын және Владикавказдамыздар. Видеоның тақырыбынан көріп отырғандай, превьюден көріп отырғандай, мен бизнестермен переговор жасаған болатын. Енді ол бәріне ұнайды деп ойлаймын. Енді кейбіреуі маған қарап переговор жасап үйреніп жатыр. Видео өте қызықты шықты деп ойлаймын, ал біз видеомызға кеттік. Сегодня стопудово будет секс. Достар, менімен бірге Блэк Раша ойнағыңыз келсе, описанияда тұрған «Скачать Блэк Раша» деген ссылканы басып, ойынды жүктеп, ойынға кіргесін Владикавказ серверін таңдап, ойынға кім шақырды деген жерге менің Кензо Якудза деген никнеймді жазып, ойынға кіргесін /промо активировать промокод деп и #АлиКРМП деп жазсаңыздар, сіздерге бонус беретін болады. Ал удачи! Короче, мен аукционнан вор типа В 555 ор 05 деген номерді 2 миллион 420 мыңға алайын деп жатырмын, 20 мың рубльге, иә. Вот уже тік, все, уже қазір слет болады. Все, уже походу слет. А, вот уже слет болды, вот уже инвентарьға келді. Вот көріп отырғандай, мен уже өзімнің, иә, ашқан, открытияда ашқан фамамды сатайын деп жатырмын 4 миллион 800-ға. Енді автопаркпен, автопаркте 38 апрель и УАЗ бар еді, енді пробегтері көп енді. Вот енді «денег в банк счета» деп жазып жібереміз и тайм жасап аламыз. Енді фаманы сатып жатқанымда себептері бар. Енді бүкіл балдар, енді мен басында ойлағандай, енді айтқандай, мен монополия жасағым келген, бірақ бәрі жан жаққа бөлініп кетті, бәрі өзі типа асығыспен, типа өздері сразу өздеріне ақша жинап, бизнес алғысы келді. Білмеймін енді, оларға не істеп қойдым. Мен сен маманың сумочкасын ұрлап алдың ба, айтшы маған. При чем тут это, а? Енді көріп отырғандай, мен енді білмеймін, енді ол ақша сұрап, ей, ақша салыңдар, анау мынау деп айтқан жоқпын. Енді әркім өзі біледі, өздері үшін бизак алады. Енді менің видеоларымды көріп, перекуп жасағандарымды көріп, енді перекуп жасағылары келген шығар. Енді білмеймін, енді оның бәріне бүйтіп бәріне сұрақ қоймаймын. Все, уже ақша түсті, банкке келді. Вот енді уже снять етіп алайық. Енді білмеймін, заряд аз болғандықтан ба, лагать етіп жатыр, ренжімеңдер. Все, уже фаманың лидерін бердім. Болды, осымен біздің сделка аяқталды. Әні міне дегенше өзіміздің перекупымызға жеттік. Магазин 24/7, номері 21, Южныйға 16 миллион 100 тігіп қойдым уже. Вот енді слет болуын күтеміз. Уже бизнес маған келді, бусинес деп жазып. Вот қараймыз, 24/7, номер 21. Енді бизнеске қарай барайық. Машина, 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 кар деп Тойота 55-ті выгрузить деп шығарып алайық. Вот уже біз бизнеске қарай жақындап қалдық. Все, светофордан оңға бұрыламыз и все, вот уже келдік. Осы бизнес, вот Кензо Якудза, өзімнің никнейм тұр. Вот осыны мен 16 миллион 100-ге ұстап алдым. Уже бизнесті Армат деген балаға 18 миллион 500-ге сатайын деп жатырмын. Все, уже тікті, походу 18-де 5 деп енді чатқа жазды. Мой продажа деп қарайтын болсақ, иә, 18 миллион 540 мың тігіпті. Все, уже Арматқа уже бизнес сатылды. Ревард деп енді комиссиямен 17 миллион 600 мың түсіпті. Енді соны алып алайық. Все, ақшамызды алдық. Все, осымен біздің видеомыз аяғына жетті. Видеоны ұнаса, лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп кетіңдер. Енді скоро бір екі перекуптар бар салынбаған, вот соларды енді кешігіп салып жатырмын, ренжімеңдер. Енді видео ұнаса, лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп кетіңдер. 600 подписчикке чуть қалды, енді соған жеткізіп тастайық. Ал всем пока пока, чао, удачи.